антибиотик. Антибиотикті осы қазір рецептсіз бірде-бір дәріхана бермейді. Өйткені кезінде рецептсіз таратылған антибиотиктердің арқасында бізде қазір халық арасында осы антибиотиктерге шыдамды бактериялар өте көбейіп кетті. Дегенмен ауырып жатқандар бар ғой оның. Енді ауырып жатқандар бар. Бұның бәрі дәрігердің, емдеуші дәрігердің нұсқауымен, рецептімен жүргізілуі керек. Құрметті көрермен, осы жерде тағы да бір нәрсені ескеріп айта кетейік. Антибиотикті өз беттеріңізбен дәріханалардан барып алуға болмайды, оны ішуге болмайды.